квартира, мынау саған осы екі бөлмелі пәтердің кілті. Өткен сәтте Галбадрах та пәтер кілтін алды. Енді ол да бір бөлмелі пәтерде тұратын болады. Ұшымыз керісімен Токио Олимпиадасында алтын аламын деп ойды беремін. Барлық тұрғындарға сізге рахмет. Победа наших девочек – это победа, которой мы радовались. Глава государства, народ здесь радовался, все любители спорта, мы радовались победе, которая была на Рио. Кәсіпкерлер де олимпиада жүлдегерлеріне өз сыйлығын табыс етті. Олар жасираға Toyota Land Cruiser 200-ді, ал Toyota Land Cruiser Prado Jeep автокөлігін Отгон Цецекке сыйлады. Осыған дейін көлігі болмаған Жазира қуанышын жасырмады. Автомобиль жүргізуге құжатын да дайындап қойыпты. Одан кейін өзім көлігім болмаған, оның көлігін айдап жүрдік кейін уақыттарда. Жазира мен Отгон Цецек енді 2020 жылы Токиода өтетін олимпиадада ел үмітін ақтап, барын салатындықтарын жеткізді. Ал аймақ басшысы соңғы жылдары өңірімізде ауыр атлетикамен күреске айрықша көңіл бөлініп, аталған спорт түрлерімен жастардың көптеп айналысып жатқанын жеткізді. Енді халқымызды бұқаралық спорт түрлеріне жиірек тарту басты мақсат екенін де облыс әкімі алға тартты.